Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kadırlı bağırlar, kımbatlı otandaşlar. Kasiyette Kurban ayt barşamızga mübarek bolsun. Kurban şalu Müslüman balası için uluq ğibadat. Jäne de bul uluq mereke bolup esepteledi. Allah Tağala Kurban şalu arqalı Müslüman pendesinin özüne jaqındai tüsetindigi jayında bayandagan bolsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisinde sendir kurbandıklarında şın ıhlas niyetpen şalgan kezlerinde onun kanı jerge tambay jatıp ol Allah'ın huzurunda kabul bolat degen. Sonduktan da Allah Tağalanın huzurundagı bizdin niyetimiz Allah'a degen şınay ıhlasımız gana bul kabul bolatın amaldarın katarında. Allah Tağala bizlerden şalgan kurbandığımızga onun yetine, jününe, kanına eşkanday da muhtaj emes. Sonduktan da biz ona köngül rızaçılığımız benen bir jaratkanın rızaçılığı üçin şalımız kerek. Әрине, бұл құрбандық Ибрахим пайғамбардан қалған сүннет болып есептеледі. Ханафи мәзхабында біздің мәзхабымызда жағдайы келген әрбір мұсылманның құрбан шалуы вәжіп үкімінде. Сондықтан да шамамыз келген әрбіріміз құрбан шалуға тырысайық. Бұл Алла Тағаланың ықылым заманнан пайғамбарлары арқылы бізге жеткен бір ғибадат. Алла Тағала баршаларымыздың жасаған құлшылықтарымызды, ғибадаттарымызды қабыл еткей. Бұл күндері қасиетті Мекке қаласында қажылық парызын өтеп жатқан мұсылмандар әрі қажылығын атқарып және де құрбандығын шалған болса, қажылық парызын өте алмаған біз секілді өзге аймақта өмір сүріп жатқан барша мұсылмандар дұғасын жасап осы құрбан айттың қасиетті күндерінде Аллаға жақындау мақсатында сол құрбандықты шалу арқылы ұлық ғибадатты атқарған болады. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан бұл құрбандықты шалған кезде бізге қандай сауап жазылады деп сұраған сахабаларына пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям былай деп жауап береді. Құрбандық малдың үстінде қанша талшық жүн болатын болса, сонша сауап жазылады дейді. Сондықтан да құрметті ағайын, осынша сауаптан құр қалмайық, Алла разылығы үшін құрбандығымызды шын ықылас ниетімізбен шала білейік. Алла Тағала айтымызды тағы да баршаларымызға мүбәрәк еткей, айттан айтқа төрт көзіміз түгел аман есен қауыша берейік. Ассаламу алейкум ва рахматулла. Еліміздегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты құрбандық шалуға өтініш беруді биыл да онлайн режимде жүзеге асыруға болатындығын хабарлаймыз. Тапсырыс беру шарттары мынадай. Құрбан 2021 кейзе сайтына кіріп, құрбан шалу яшығына өтесіз. Келесі қадам өз өңіріңізді таңдап, аты жөніңіз бен ұялы телефон нөміріңізді жазасыз. Осыдан кейін келесі яшыққа өтіп, құрбандық малын таңдау мүмкіндігіне ие боласыз. Ескертетін жай, ірі қара малын бір адам немесе жеті адамға дейін бірігіп шалуына болады. Ал қой мен ешкіні жеке бір ғана адам шалады. Құрбандық малын таңдаған соң жіберу батырмасын басасыз. Осыдан кейін сіздің тапсырыс нөміріңізбен төлем жасау туралы ақпарат шығады. Осы жерде көрсетілген реквизитке қажетті соманы аударасыз. Ескерту: Каспи Кейзет қосымшасы арқылы ақша аудару барысында комментарий деген бағанға құрбандық шалатын адамның аты жөні міндетті түрде жазылуы керек. Осылайша онлайн режимде құрбандық шалуға тапсырыс беріп рәсімдей аласыз. Құрбандық шалынғандығы туралы фото және бейне есебі өзіңіз көрсеткен байланыс нөміріңіз бен WhatsApp мессенджеріне жіберіледі.